Терскелік кемеңгергіші Серікбай Құсайынов 80 жасқа толды. Оның өнер саласында алатын орын ерекше. Қария өткен ғасырдың 60-шы жылдары Петропавлда алғашқылардың бірі болып домбыра сыныбын ашқан. Сөйтіп жүздеген тіпті мыңдаған оқушыға қош шекті аспапқа деген махаббатты ұялата білді. Бүгінде шәкірттер мен үзеңгілестері мерейтой иесін құттықтап өздерінің жылы лебіздерін білдірді. Өнерге деген сүйіспеншілік Құсайыновтар отбасына анасының айтқан бесік жыры арқылы дарыған болу керек. Серікбай Бәриұлы аға қарындастарымен бірге кішкентайынан өнерге жақын болыпты. Барлығы бірдей басымдықты қазақтың киелі қара домбырасына берген. Қазір олар қос шекті аспаптың құлағында ойнап, оны кейінгі ұрпаққа үйретуде. Қазақтың қара домбырасын мен 9 жасымда үйрендім. Оған ең алғашқы қожа берген жыраудың елім аянын біздің жиеніміз Әбілкәрім деген кісі үйретіп еді. Басқа аспаптардың қажет қылған жоқпын. Маған өмірлік серігім, түсімді көргенімді, өңімді де, тірігезімдігі жан серігім домбыра болды. 80-нің сеңгіріне шығып отырған Серікбай ата өз жанұясында домбыра әуеніне баулап өсірген. Ұлдары да, немерелері де Дина Нұрпейісова мен Құрманғазы Тәттімбеттің бір сыпыра күйін жатқа біледі. 17 жастағы Диас Серікбай да атасының жолын қуып, аспапты жетік меңгерген. Домбыраны ерте жастан бастап ойна бастадым. Оның себебі менің атам. Атам бала жастан бастап мені домбыраға құмар еткен. Домбыраны 7 жастан бастап, кәсіби түрде үйрете бастады. Сүйікті күйлерім Дина Нұрпейісова, Науаи, Құрманғазы, Адай, Сарыарқа, Дәулеткерей, Түркмен. Бүгін жас жігіт қалың көрерменге арнап дайындалған сахналық қойылымда атсалысуда. Бұл Серікбай Құсайыновтың 1957 жылы республикалық байқауға қатысқан сәтінен үзінді. Домбыраға деген ерекше сүйіспеншілігі сол жылы барлық көрерменді баурап алыпты. Тіпті қазақтың әйгілі әншісі Күләш Байсейітова бұл кісіге өз батасын берген. Сарыарқаның сары даласын күмбірлеген күйге бөлеген Құрманғазы, Дина, Тәттімбет, Дәулеткерейдің ізін жалғастыратын айналайын өзім тәмір сенемін. Бірнеше жыл өткен соң Серікбай ата Теріскейде алғашқылардың бірі болып домбыра сыныбын ашады. Араға шамамен 20 жыл салып, бұндай бөлімнің тұсауын сол кездегі өнер училищесінде кесіпті. Өнерпаздан тәлім алғандар бүгін еліміздің түкпір-түкпірінде қызмет етуде. Алғашқыларының бірі Мейрам Сексенбаев. Шәкіртінің айтуынша өнер және мәдениет саласындағы барлық жетістіктері ұстазының арқасында. Өзің тәрбиесін бере білетін, келе жатқан жастарға өнеге, мұлай айтқанда үлгі бола білетін үлкен ұстаз. Бұл ұстының айта берсе өте еңбегі көп. Мен енді өзім өкінбейм, осы домбыраның арқасында мен мейрам болдым. Домбыраның арқасында Ақбидай ансамблінің жетекшісі болдым, домбыраның арқасында композитор болдым. Домбыраны өмірлік серігіне айналдырған Серікбай атаның 80 жылдық мерейтойы бұл жиынмен шектелмеді. Кеше ғана күйшінің құрметіне облыс орталығында облыстық домбырашылар байқау өтті. Эльмира Садуақасова, Жұлдыз Бекермұқанов, муниципалдық телеарна.